қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының кірісі өткен жылы рекордты 2 триллион теңгеге жетті таза пайда 154 миллиард теңге сондай ақ транзиттік тасымалы көлемі артып 27 миллион тоннадан асқан бұл туралы бүгін президенттің қабылдауында болған компания башысы нұрлан сауранбаев мәлімдеді ол достық мойынты алматы станциясын айналып өтетін темір жол желісі және басқа да инфрақұрылымдық жобалар туралы баяндап өтті бүгінгі бүгін күні 350 шақырымнан астам жол төселген мұның сыртында әлемдік Huawei, vabtec және psa секілді компаниялармен бірлесе ақылды теміржол жобасы қолғалынды. Бұлдыр компанияның жалпы жүк айналымы жеті пайызға өсіпті жүк айналымы 270 миллиард тонна километр құрады локомотив паркін белсенді түрде жанарты жүріп жатыр мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша жаңа теміржолдар кестеге сай жүзеге асырылуда президент қазақстанның көліктік транзиттік потенциалын дамытуға ерекше назар аударды